Баршаға сәлем, дәл қазір хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Қалибек Қуанышбаев театры атақты француз қаламгерінің шығармасын сахналамақ. Дос ресейлік танымал рэпермен бірлескен туындысын ұсынды. Назима тыңдармандарына қандай трек тарту етпек? Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театры жаңа премьерамен қуантпақ. Шілде айының басында театр ұжымы көрермендер назарына Эрик Эммануэль Шмидттің «Оскар» және «Алқызыл бике» шығармасының желісімен сахналанатын «Хат» философиялық драмасын ұсынады. Аталмыш қойылымды қазақшалаған Қуат Иженбек, режиссері Рача Махатаев. «Оскар» және «Алқызыл бике» шығармасы кең таралған туындылардың бірі. Француз жазушысы Эрик Эммануэль Шмидттің аталған еңбегінде қоғамдағы өзекті мәселелер қозғалады. Адамдардың бойында мейірім, қайрым, сүйіспеншілік қасиеттері саябырсыған қазіргі уақытта бұл шығарманың маңызы мен мәні зор болмақ. Мәселен, туындыдағы кішкентай балақай Оскарды айталық. Оң-солын танымаған жеткіншек әке-шешесі өзін мүлде жақсы көрмейді деп ойлайды. Шын мәнінде мүлде олай емес. Жұдырықтай бала әке-шешесінің баласы үшін шыбын жаны шырылдап жүргенін білсе ғой. Рас, кейде ата-анамыздың қадір-қасиетіне жете алмай жатамыз. Ал тереңнен толғанып барлығын сараптап танитын болсақ, біз үшін туғандарымыздың жасаған игі амалдарын тереңнен ұғынар едік. Туындыдағы Оскардың да Роза әжейдің арқасында ойы, санасы, пайым парасаты бірте-бірте өзгере түседі. Спектакльдің жанры философиялық драма. Дос лақабатымен танылған Айдос Шумалинов ресейлік өнерпаз Федукпен бірлесе орындаған туындысын жариялады. Әннің аты «Ты» деп аталады. Рэперлер бұдан соң жеке парақшаларында әннің сүйемелдеуінде көрініс беретін бейне жазба да ұсынды. Бұған қарап жаңа трекке түсірілген бейне баянда жақын арада жарық көріп қалар деп топшыладық. Естеріңізге сала кетейік, Айдос Шумалиев 1993 жылы 28 маусымда Павлодар қаласында дүниеге келген. Ұзақ уақыт бойы «Strong Symphony» деген лақабатымен жүрген. Музыкант, саунд-продюсер және битмейкер ретінде өзін танытты. Сонымен қатар Джил Зей бірлестігінің саунд-продюсері болды. Бұған дейін Айдос әйгілі 104 және Скриптонит сынды өнерпаздармен бірлесе, «В аду сегодня жарко» атты әнді бірлесе шырқаған болатын. Әлеуметтік желіде өзіндей нәзік жандарға үнемі өздеріңізді сыйлаңыздар, еркелетіңіздер деп жігерлендіріп отыратын Назима жуырда тыңдармандарымен жаңа туындысымен қуантпақ. Әнші инстаграмдағы парақшасына ән салып отырған бейне жазбасын жариялап, жақын арада шығады деп жазба қалдырған. Ал желідегі оқырмандары болса, «Биыл сіз тым белсендісіз, әрине ән шыққанша тағатсыздана күтеміз. Өзінің нәзік үніне жарасымды ән екен» деп пікір білдіруде. Назима осыдан бір ай бұрын ғана «Карандашым» атты туындысын ұсынған еді. Қайда жүрсем де жанбайым, қолымда ұстам мені жетеле. Сенің тілегіңді білемін, саған ұлымды дүниеге мен әкелемін. Обещаю я быть верной с тобой навсегда. Тебе не нужно ничего, плюс это в твоем деле. Я знаю, нас благословили небеса.
Танымал актер Бақыт Тұшаев өнер магистры атанды. Ғылыми дәрежелі дипломға қол жеткізген өнер иесі желідегі парақшасына тағы бір белес, мүмкіндік, талап, жауапкершілік, үміт, еңбек, ары қарай кеттік деп жеткен жетістігімен бөліскен. Өнер магистры Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясын тамамдап отыр. Сондай-ақ Тұшаев бұған дейін 2002-2006 жылдар аралығында аталмыш академияның эстрада миниатюра театрының актеры мамандығы бойынша білім алған. 2006 жылдан бері Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының әртісі. 2015 жылы Қазақстан жастар одағы Серпер сыйлығының лауреаты атанды. Актер көк жәшікке шыққан бәсеке, қашқын, арманға 20 қадам, шекара шебінде, іңкәр жүрек сынды туындылар да төбе көрсеткен. Ал театр сахнасында Шыңғыс Айтматовтың «Қызыл орамалды шынарым» қойылымында Әлібек, Ғабит Мүсіреповтың «Қозы көрпеш баян сұлу» спектакілінде Жантық, Ақан сері Ақтоқтыда сейіт сынды тұлғаларды сомдап атағы аспандаған. Сен бюджетқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар. Еңбегің мен ақылың екі жақтап. Кімнің сөзі? Дұрыс айтас. Әрине, Абайдың сөзі. Ал, ал. Құтты болсын. Досым. Күшті оған жоқ па? Олмыз ғой. Олмыз ғой. Олмыз ғой. Еліміздің болашағының жарқын болуы білікті мамандарға байланысты. Әрине, бұл міндет өз алдына үлкен жауапкершілікті талап етеді. Игерген білімін қоғам кәдесіне жарата білу бүгінгі ел азаматтарының борышы болып табылады. Осы ретте сапалы және үздік білім беретін көп салалы Каспий университеті де кезекті түлектерін қимастықпен шығарып салды. Каспий университетінде 4 жыл оқып келе жатырмын. Жақсы білім, өте керемет, айтады ғой студенттер, студенческая жизнь. Сол өте керемет өтуде. 4 жыл мен өте жақсы білім алдым және де болашақта мен осы мамандық бойынша жұмыс істеймін деп ойлаймын. Әрине. Жердегі мұғалімдерімізде, достарымда мәңгі есінде қалады, себебі көптеген қызықты сәттерді өткіздік, жан жақтан өстік, дамыдық, көптеген нәрселер ұйымдастырады біздің университет. Әрқашанда көңілді бірге бір-бірін қолдап жүреді. Салтанатты шараның шымылдығын Каспий университетінің ректоры Нүсенов Жолдасбек Мүсілімұлы ашты. Оқу орнының басшысы ең алдымен барлық бітіруші түлектердің ата-аналарын маңызды күнмен құттықтады. Бұдан соң 30 жылдық тарихы бар Каспий университетінің бітіруші жас мамандарына ел дамуына үлес қосатын білікті маман иелері болып, қалыптасуларына тілектестік лебізін білдірді. Ал студенттерге диплом тапсыру мәртебесі Алматы қаласы Медеу ауданы әкімінің орынбасары Айдос Асқарұлы Мырзаға тапсырылды. Каспий университетіне 30 жыл екен құтты болсын. Каспий университетіне көп-көп рахметімізді айтамыз және барша ұстаздарға үлкен көп-көп рахметімізді айтамыз. Білім ордасынан керемет, мықты талапкерлер шыға берсін. Талапкерлерге тек қана ақ жол қанаттары талмасын, биіктеп самғай берсін. Қызымыз не бүгін Каспийский университетін финансист мамандығын бітіріп, жақсы биіктіктерден көрініп, жемісіне жетіп, міне, бізді қуантып жатыр әке-шешесін. Енді бұл өмірдің сатысы ғой. Дүниеге каждый бала бір жақсылығын, қуанышын көрсетсе, ата-ана да қуана береміз. Енді қызымыз өркендесін, сол диплом жемісін жеп, тек жақсылықтар болсын, өсе берсін, өне берсін. Тек жақсылықтар күтеміз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына Каспийский университетіне 30 жыл толып тұр екен. Бүкіл ұжымын Каспийский университетін шын жүректен құттықтаймыз. 30 жылдықтары құтты болсын. Көп бейінді оқу орны болып табылатын Каспий университеті еліміздегі білім беру қызметтері нарығында көшбасшы болып табылады. Атап айтар болсақ, мұнда бакалавриаттың 27 білім беру бағдарламасы, магистратураның 12 білім беру бағдарламасы, PhD докторантураның 2 білім беру бағдарламасы бар. Осындай түрлі сала мамандарын даярлайтын оқу ошағындағы білікті ұстаздардың студенттерге бауыр басып қалғаны айтпаса да түсінікті. Бұл біріншіден біздің мұғалімдеріміздің еңбегі. Әрине, оларға қолдау жасадық. Сапа ретінде өте жоғары деңгейде білім бердік. Соның нәтижесі бүгін мейрамға ауысты.
біз қуанып атырмыз, қаншама студенттеріміз осы білімді алып, осы университетімізді, қоғамды Каспи университетімізді бітіріп, маман болып атқандарына. Біздің университетіміз біраз енді жетікшілері бар. Аккредитациядан өткен, және бағдарламалық аккредитациялары бар. Біраз енді өзінің жеткен деңгейіне сертификаттары бар. Сонан қарағанда, әрине ол сертификаттар және аккредитация өтуі бұл сапаны растау. Сол аккредитация өткеннен кейін ол деген растаумен студенттер бізге сенімді білдіртіп, осы оқу орынды таңдап, бізде 4 жыл оқып, кейбірлер, мысалы, колледжді бітірген студенттер, тағы да екінші жоғары білімді алуға келген студенттер 2 жыл оқып, бүгін өзінің білімін және мамандарын растап біздің университеттен шығып жатыр. Егер мұғалім өз бойына іс пен шәкірттеріне деген сүйіспеншілікті біріктірген болса, ол кемел ұстаз десе керек бір ғұлама. Университет қабырғасында алған білімдеріңіз бен егемен еліміздің өркендеп дамуына елеулі үлес қосады деген сенімдеміз. Сіздерге жарқын болашақ және ақ жол тілейміз, дейді студенттерін қимастықпен үлкен өмірге түлеккен ұстаздар қауымы. Тарихы тереңнен бастау алған оқу ордасының дипломын еленген жастардың алған білімдерін қоғам дамуы жолында кәдеге жарататынына біз де кәміл сенеміз. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит TV парақшасына жазылуды да ұмытпаңыз. Гүлшахра Шыңғысқызы хедлайнер үшін.